형님, 제발 목숨만은 살려주십시오. 다신 그러지 않겠습니다. Сегодня мы провожаем в последний путь Людмилу Алексеевну Громову. Негізі бізге де бір қара көлік алып қою керек екен, иә. Я продаю мамин дом. У вас 2 дня, чтобы убраться отсюда. Айжамал, жинал, кетеміз Кореяға. Камсамида. Қанат, Айжамал. Иә, иә, иә. Төбесін жасайсың, бер азамат, төбесін жасайсың. Сіздерді бірден жұмыс орындарыңызға барып, тұратын жерлеріңізбен таныстырамын. Русский баняға алып келдің бе, інім, не алды? Танысып қойыңыздар, Ким Пик Ми. Ит жоқ па? Иттен жеп қойған. Қашан келсеңдер бұған? Кореяда жұмысқа кіру үшін алдымен 5000 доллар керек. 5000 доллар? Керегі жоқ міне. Айттым ғой, Айжамал баста. Біліп алмайсың ба? Қаяққа барасың енді айдалада? Комбе! Push-start, оталдырды Мустанг. Push-start, оталдырды Мустанг. Дикий, дикий, дикий muscle car едет, как танк. Тұр, тұр! Мен сені көрсе қалай қалдырғанды. Не болды, Айжамал? Қатты балалық шақты осы жақтан. Неңіз бар сіздің, біреудің ақшасы? Тұрамыз ба? Ай, сәл отырайық. Жетеміз ба? Пикми, сен қарайып кетем деп қорықпа. Мен сені Қазақстанның ең салқын қаласына апарам. Шымкент деген.